Глубокая ауданына қарасты Зимовье ауылында арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы бар. Орталықта 210 адамға 180 маман қызмет көрсетеді. Мұнда қамкөңіл жандардың жанына жалау болып, қол ұшын созып жүрген Елена Липина бар. Әлеуметтік қызметкердің бір күндік жұмыс барысымен әріптесім Ардана Серікқызы танысып қайтты. Әлеуметтік қызметкер қоғамдағы кембағал жандардың жанашыры жақыны. Орталықтың маманы Елена Липина мүмкіндігі шектеулі азаматтарға көмек көрсетеді. Тағдыр тәркегіне түскен адамдармен жұмыс істеудің өзіндік қиындығы бар. Біздің орталықта 18 жастан асқан психоневрологиялық аурулары бар, мүмкіндігі шектеулі азаматтар қызмет алады. Мен әр қызмет алушының тағдырымен таныспын. Бөлімге кірген кезде мен кімнің көңіл-күйі бар екенін, өзін қалай сезінетінін бірден байқаймын деп айтсам болады. Қызмет алушылармен өздерін толғандырып жүрген жайттар жайында сөйлесем. Менің міндетім қиын жағдайға тап болған әрбір жанды қолдау, әріптестермен бірлесіп, олардың өтініштері мен мәселелерін жедел шешуге тырысам. Орталықта еңбек терапиясы белсенді дамып келеді. Еңбек терапиясы бойынша 6 нұсқаушы жұмыс істейді. Қазіргі уақытта мұндағы 170 адам еңбек терапиясымен айналысады. Біздің ортақ міндетіміз көмектесу және қолдау. Жұмыс барысында 6 қызмет алушы оңалтудан өтті. Олар отбасына қайтарылды. Ал енді бірінің қозғалысында шектеу бар еді. Оңалту жұмыстары барысында бәрі қалпына келді. Қазір ол біздің орталықта 3 жылдан бері аула сыпырушы болып жұмыс істейді. Қызмет алушылар белсенді өмір сүреді. Олардан лайықты назарымыз бен қамқорлығымыз аямаймыз. Емдеу ісінде қолданылатын ерекше тәсілдердің бірі апитерапия. Бұл арамен емдеу тәсілі. Ол үшін арнайы жабдықталған апидомика бөлмелері бар. Осы бағыт бойынша оқудан өткен медбикелер жүйке жүйесі мен тері ауруларын емдейді. Кездескен қиындыққа мойынсынбай, жабыққанға жүрек жылуын ұсына білген сала мамандарының жемісті еңбегі қашанда құрметке лайық. Ардана Серікқызы, Мейір Асқатұлы, Алтай ақпарат.